Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, сіздердің назарларыңызда әдеттегідей маңызды мәселе әйелдер үшін тікелей эфирі. Бүгінгі тақырып өте өзекті, себебі біздің ұстаздарымызға құрметіміз қалай болды, қалай өзгерді аясында болмақ. Бүгінгі студиямыздың қонақтары Рахима Бөлікбайқызы, Алматы қаласы Шоқан Уәлиханов атындағы номер 12 мамандандырылған гимназияның директоры, қош келдіңіз. Және Айнур Игіліковы, Алматы қаласы орталық мешітінің ұстазы. Қош келдіңіздер студиямызға. Рахима апай, келгеніңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Жалбенді осы ұстаздар күніне орай, біздің қазіргі таңдағы ұстаздың тұлғалық келбеті қандай деп ойлайсыз? Жалпы ұстаз деген кім? Ұстаз деген мен ұлттың ұстазы, ұлтты тәрбиелеуші адам деп қабылдаймын. Өйткені ұстаздың еңбегі бүгінге емес, ол болашаққа бағытталады. Ұстаз осының өзінен кейінгі 100 жылдықты ұрпақ тәрбиелеуі мүмкін. Өйткені ол қоғамды алдыға апарушы. Ұстаз деген ұлы нәрсе, ұлы ұғым. Біздің ұлы ұстаздарымыз Әл-Фарабиден бастап, Қожа Ахмет Яссауи бабамыз, алаш арыстарының бәрі де ұстаз болған. Яғни олар өзінің ұлтын белгілі бір мәдениетке, ғылым білімге, адамгершілікке, адами болмысқа, оның толыққанды, жан жақты болуына, адами болмыстың толығуына осыған еңбек еткен адамдар. Өзінің ұлтын басқа ұлттардан кем қалмау үшін әлгі жанқасы жан жаққа шашылғанша еңбек еткен адамдар. Белгілі бір ғасырда осындай ұлы тұлғалар, ұстаздар. Қазіргі біздің арамызда да осындай ұлы ұғымға лайықты адамдар бар. Кейде осы мұғалімдік пен ұстаздықтың ара жігін ажыратқысы келеді. Кейбіреулер осындай сұрақ қойып жатады. Сонда мен айтам, мұғалім деген сөзден де қашпау керек. Солай емес пе? Мысалы, кемелдікке жету үшін ұстаздық. Оған мұғалімнен басталған ұлы жол керек. Адам өзін өзі, әрбір мамандық иесі жалғыз ол мұғалім ғана емес. Ол жан жақты өзін жетілдірген уақытта, өзің бірінші болмысын, адамдық келбетін, қоғамның міндетін ұғына отырып, ұлтының алдындағы парызын, болашақтың алдындағы парыздығын отырып, әрбір сабағын ойлана келіп, қалай өткізсем, осының баланың бойына білім мен тәрбие беріп жүрем. Болашаққа мен қалай жетелеймін баламды, осы балаларды бартады отырған деп ойлайтын болса, міне мұғалімдіктен біртіндеп үлкен ұстаздық деген мәртебеге жетеді. Қандай керемет, рахмет үлкен. Айнұр ұстаз, жалпы осы шариғатымызда да ұстазға құрмет жайлы көп айтылған, иә, тіпті кейде мысалы оқушының бойында әдептілік қасиеттері жоқ болса, оған тіпті ілім үйрену қауіпті деп жатады. Жалпы біздің шариғатымызда ұстаздыққа өте жоғары баға береді. Неге? Ең бірінші білімге жалпы біздің шариғатымызда жоғары баға қойылады. Себебі Алла Тағаланың алғашқы түскен аяты оқу деп түскен болатын. Бұдан біз нені көреміз? Оқу білімнің маңыздылығын көреміз. Ал енді сол оқу білімді үйрететін адамның маңыздылығын онда түсіне беруге болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзі айтқан, мен сендерге ұстаз ретінде үйретуші болып жіберілдім деген. Енді ғалымдарымыз айтады, әдебі жоқ адамның ұстаздық етуі қауіпті дейді. Неге? Өйткені ең бірінші ұстаздың бойынан ғалымдар кезінде балаларын беретін кезде, адамдар балаларын беретін кезде ұстазының бойынан әдепті, көркем мінезді үйреніңдер деген. Содан кейін барып білімді алыңдар деген. Өйткені ғалымдардың сөзі бар, сенің білімің тұз болса, мінезің ол ұн болсын деген. Яғни қаншалықты жаңағы көркем мінез, адамгершілік қасиеттер адамның бойында көп болуы маңызды. Сондықтан міндетті түрде ұстаздың бойында ол қасиеттер болу керек, және шәкіртке сол қасиеттерді бере алу керек. Рахима апай, жалпы қазір карантин кезінде кезекші сыныптар бар деседі. Сол кейбір ата-аналарымыз хабарласып, жалпы кезекші класында балаларға қауіп төнбей ме, ол жақта барлығы сақталып жатыр ма деп осы тұрғыда кішігірім айтып берсеңіз. Кезекші сыныптар бұл ата-аналардың өтінішімен ашылып жатыр. Өйткені кейбір ата-аналардың мына қашықтан оқытуға уақыттары жоқ, көп жұмыста.
Сол себептен де әрбір мектептерде қазір 15 баладан аспайтын топтар құрылып жатыр. Әрине балалардың өмірінің қауіпсіздігі біз үшін ол бірінші орында тұрады. Сондықтан да мына кесапаттан сақтау үшін балалардың маскамен келуін, келгенде олардың дене қызуын өлшеуді, оларды мынандай коридор дейді, мынандай туннельден жүргізіп өтуді үстіне себеді, залалдандырғыш дүниені. Одан кейін әр кластағы сабақтың әр уақытта басталуын, қоңырауда балалардың бір-бірімен араласпауын, әр кластың қоңырауы әртүрлі болады. Және де үлкен қоңырау кезінде кварцпенен бүкіл микробтарды өлтіріп, терезені одан кейін желдетіп, бүкіл қауіпсіздікті сақтауды бірінші орынға қойып отыр қазір мектептер. Сондықтан да мектепте енді ол ауру тарала қояды деген ойды емеспіз. Біз ылғи да жақсылық үміттен күш адамбыз ғой, ылғи да. Сондықтан да қауіпсіздік шараларының бәрі сақталады. Әрине, ол тек қана мектеппен байланысты емес, бала әлеуметтік ортада өмір сүреді. Ол ата-анасымен байланысады, ол көршілермен байланысады мектепте шыққаннан кейін. Ол аулада ойнайды, ол дүкенге барады. Сондықтан да тек қана мектеп емес, бұл қауіпсіздік шараларын бүкіл әлеумет болып, қалық болып сақтауымыз керек. Сонда егер де біздің ұлтымыз аман болса, біздің балаларымыз аман болады. Қандай керемет, рахмет үлкен. Айнұр ұстаз, жалпы осы орайда ұлы ұстаз Хазіреті пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи ва саллям бала тәрбиесін ерте жастан тіпті ана құрсағынан тәрбиелеуді өсиет етеді. Осы орайда құрсақ көтеріп бала күтіп жүрген аналарға да қандай кеңес бересіз? Иә, бүгінгі күні ғылымда дәлелденіп жатыр ғой, іштегі баланың анамен қарым-қатынасы қаншалықты болатындығы, ананың көңіл күйінің балаға қаншалықты әсер ететіндігі. Осыған орай пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям баланың тәрбиесі ананы таңдаудан басталады деген тіпті. Яғни қаншалықты ананы таңдаудан басталатындығы және сол ананың бойында тұрған кезде оған көп деген дұға, құран, тіпті ананың баланы дүниеге әкелем дегендегі ниеті бұл жерде өте маңызды. Өйткені болашақта, мысалы, жаңа елін қорғайтын, жерін қорғайтын, тілін қорғайтын ұрпақ әкелу үшін ананың ниеті, ата-ананың ниеті өте маңызды екен. Сондықтан осы жолда, яғни ана жүкті кезінде Алланың кәлемі Құранды тыңдап, одан кейін дұғалар айтып, баласына тілегін айтып, жақсы кітаптарды оқу не маңызды. Әсіресе жаңадай отан сүйгіштікке тәрбиелейтін. Өкінішке орай бүгінгі күндері бізде аналар көбіне әйтеуір баланы дүниеге әкелсем болды деп ойлайды. Яғни саны бар, Аллаға шүкір, ары қарай тек қана материалдық жағынан ғана асырауды ойлайды, бірақ рухани жағын ойламай жатады. Бірақ осы жерде осы нәрсе маңызды екен. Яғни ата-ананың балаға жасаған дұғасы қайтарылмайды. Сол дұғаны біз іште жатқаннан бастап, тіпті бала бойға бітпей жатып, біз бастауымыз керек екен. Және баршамыз білетініміз, ол ананың бойында өсетін болғандықтан, біз не істеуіміз керек? Ананың рөлі өте маңызды екен. Сондықтан ана тіпті адал асына дейін мән беру керек. Яғни не жеп жатырмын, ол өйткені балаға дариді. Біз сондай ғалымдарды білеміз. Бір жаңағы кісі атақты байдың қызын алады. Сол кезде қазының қызын алады. Сол кезде ол айтады, үйленгеннен кейін 40 күн мен саған жақындамайын. Мүмкін сенің әкең сені бір арам жаңағыдай адал емес аспен жаңағыдай тәрбиелеп қойған шығар, беріп қойған шығар, асырап қойған шығар. Сол 40 күнде сенің бойыңдағы жаңағы ас тазарып, сосын барып біз Алла қаласа жаңағыдай отбасылық өмірімізді бастаймыз деп солай жақындаспаған екен. Неге? Бұл жерде өйткені жаңағы бойға бітетін баланың да болашақтағы тәрбиесіне мән бергендігін көрсетеді. Сондықтан ана тек қана жаңағыдай көңіл күйіне, жеген асына, оқитын кітаптарына, көретін, еститін әңгімелерінің барлығына мән беру керек. Әсіресе осы жерде жақсы сөздерді балаға көп айтып, Алладан дұға етуді ұмытпау қажет. Қандай керемет, рахмет. Рахима апа, енді бізде жартылай онлайн сабақтар өтіп жатыр ғой қазіргі таңда. Сол көп ата-аналар қатты шаршап жүр. Шынын айту керек, олардың өздерінің де жұмыстары онлайн, балаларының да сабақтары, үйдің іші у-шу. Кейбір енді отбасыларда анаған да үлгермейді, мынаған да үлгермейді. Осы орайда сіздің ойыңызша осы процесті бір жүйеге келтіретін не істеуге болады, қалай жеңілдетуге болады? Енді мына қашықтан оқыту деген бұл ешкімді еркеннен қолға алмаған.
мына елімізге төнген халқымыздың біріншіден өзі мына санына, өзі халқымыздың сапасына төнген қауіп қой. Сондықтан біздің оқудан көрі ең бірінші ұлтымыздың саулығы мен амандығы. Соның ішінде балалардың да амандығы мен саулығы бірінші орында болғандықтан қашықтан оқыту енгізіліп отыр. Қашықтан оқытуға оның жақсы да жақтары бар, оның кемшінде тұстары бар екен білеміз. Біріншіден, мұғалімді ешкім ауыстыра алмайтынына көзіміз жетті. Неге? Мысалы, Финляндия деген елде әлем бойынша озық елдердің бірі білім беру саласы бойынша роботпен ауыстырып көрген екен. Бәрібір робот мұғалімде, я ол қазіргі уақытта техникаға оның құдіреті күшті ғой. Бәрін де беретін шығар, жалт-жылт еткізіп, әртүрлі дүниелермен, жаңағы көрсетілімдермен, жазбалармен. Бірақ ұстаз ол ең бірінші адам тәрбиелейді. Адам тәрбиелейді. Ол болашақ адамның алдында тұрғандықтан өзінің бойындағы бүкіл жинаған жақсы қасиеттерін береді. Көрдіңіз ба? Енді қашықтан оқыту кезінде әрине ұстаз ешкімді ауыстыра алмайды. Дегенмен де қашықтан оқытудың да егер байқамдасақ, оның да бір артық емес, оның да алатын жақтары бар. Мысалы, біз балаларды өздігінен білім алуға үйреттік. Мысалы, өзіңіз біздің ата-бабамыздың тарихын алыңызшы, қай ауылда мектеп болып еді? Көп болса бастауыш мектепте оқыған кейбіреулер, молданың алдынан сабақ алған аталарымыз бар еді. Бірақ солар, абай айтпақшы, қара танырлық қана сауаты болып. Қалай солар керемет ғажайып адам болып, мына біздің ұлтымыздың генофонын сақтап, даналық сөздерін, ауыз әдебиетін бере білді. Яғни білімді болу ол адамның бір қасиеті. Бірақ адамгершілікті болу, мына ұлттық қасиетті жинақтай алу бойына ол екінші қасиет. Әрине, қашықтан оқыту кезінде балаларды біз бір жағынан қосымша дерек көзімен жұмыс істеуге үйреттік. Балалар бұрын оны мұғалімнің дайындап бергенін ала беретін. Мұғалім алдында отырған дайын материалды жұта беретін деп айтуға болады. Енді өздігінен қол сермеп үйреніп жатыр. Қиындықтар да баршылық. Бірінші қиындық барлық жерде интернетті бірдей ұстамау. Енді Алматы қаласында емес, ол енді региондардан естіп жатамыз. Қол жетімді емес, техниканың сапасыздығы кейбір отбасыларында бар. Байланыстың нашарлығы болып жатыр. Не болмаса көп балалы отбасылардың бәрі балаларында бірдей планшет, бәрінде бірден ноутбук жоқ. Соған қарамастан біздің ата-аналарымыз да жанкешті еңбек етіп жатыр. Мұғалімдермен бірдей еңбек етіп жатыр. Көрдіңіз ба? Сондықтан біз қазір осы қиындықты мінекей 3 ай бойы, 4-92 ай, мінекей 2 ай, 2-ші айға кетті. Әйтеуір жеңіп келе жатырмыз. Ата-аналарға да қиын, жұмысы бар бір жағынан. Баланың жанында отыру керек. Ол да әлі техникамен жұмыс істеу тетіктерін білмейді. Мен ата-аналыға беретін бірінші көмекті ұстаздар мектеп тарапынан балаларына жылы сөз деп ойлаймын. Бұл жерде бір-бірімізді түсіне білуіміз керек, қолдауымыз керек. Баланың бағасын төмендетпей. Қалыптастырушы бағалау бар ғой, күнделікті баланың бағасы қазіргі уақытта 25% 90-дық қорытындының қалыптастырушы бағалаудан шығады. Сонда балаға сен мына жерде жетіп қапсың, енді мына бір дерек көзді оқыш, мына бұны қараш, осыны оқысаң тіпті білімің толыға түседі деп. Балаға біздің қазіргі уақытта ата-ана мен мектептің арасындағы жылы қатынасымыз, бір-біріміздің мына қиындықты түсінуіміз, бұның бәрі қолжетімді екен емес екендігін білуіміз, осының бәрі де бір-бірімізге деген көмегіміз. Моральдық көмек бұл жерде, бұл бірінші орында. Балалардың енді мына қашықтан оқыту кезіндегі бағаларында да әрине талапты қоямыз ғой. Дегенмен де оның да жағдайына көніп, ол қалай алып жатыр, қандай жағдайда алып жатыр білімді деп қараймыз. Біздің ұстаздарымыз түн ауғанша жұмыс істеп жатыр қазір. Себебі, барлық платформа бірдей ол қабылдана қоймайды. Кейбіреуін WhatsApp-пен жібереді, Telegram-мен жіберіп жатыр. Қолыңызда не бар? Microsoft Teams-пен жіберіп жатыр. Біздің қазіргі шұғылданып жатқанымыз Zoom-мен жіберіп жатыр. Әйтеуір почтамен жіберіп жатыр. Алыс ауылдарда. Әйтеуір қолыңызда не бар? Соның бәрін пайдаланып, оларға да балаға, екесе, үшесе ауыр болып жатыр. Түн ауғанша мұғалімдер кері байланыс жасап, балалардың әрбірінің жіберген жаңағы шығармасын, шығарған есептерін қарап, оған кері байланыс жасап,
қатесін дүзеп толықтырып жатыр. Осының бәріне егер біз, бірақ біздің, я, бір ғана бағытымыз бар біздің, ол баланы, баланы бақытты ету. Осы сөзді айтудан қорықпақшы, бала балалығын сезінсін. Неге жаңағы тұқырта бермеу баланы? Балаға сен болашақ, осы адамсың, болашақ қоғамның адамсың, сен қазақты өрге шығаратын азамат боласың деп сенім арту. Сөйтсек, біздің жұмысымыздың бәрі де ойдағыдай болады. Арға реттеледі деп. Иә. Қандай керемет айтын сұрақ. Осы жерде бір ой қосып кетсем болады. Мынау карантин негізі бізге көп нәрсенің қадірін білуге жеткізді. Біз білеміз, иә, соңғы кездері мұғалімнің қадірін түсіріп бара жатыр еді. Балалар да, ата-аналар да, ой, үйтет, бүйтет деген секілді. Бірақ мынау үйде отырып оқыту осы мұғалімдердің қадірін көтеруге алып келетін, иә, көтеруге алып келетін бір Алла Тағаланың жіберген сынағы деп мен өзім түсінемін. Өйткені ол балаға да, ата-анаға да. Және де ата-ана сол нәрсені түсіну арқылы ертең болашақта карантин ашылып, Алла қаласа мектептеріміз ашылып жатса, мұғалімге басқаша көзқараспен қарайды. Өйткені ол үйіндегі 5 баласын оқыта алмай қиналып жатса, ал мұғалім 20 баланы, 30 баланы тіпті бір мектептерде, бір сыныпта оқытып жатады. Яғни болашақта осы ара қатынасты жақсартуға алып келеді деп ойлаймын. Иншалла. Қандай керемет. Рахмет үлкен. Айнар ұстаз, енді бағанадан бері де айтылып келе жатыр, жалпы ұстазға құрмет деген мәселені. Қазіргі таңда көп балалар осы құрметті, құрмет деген мағынаны дұрыс түсінбейтін секілді. Ол біздің ата-анамыздың ата-ана тарапынан бір кемшілік пе, әлде мәселен, бір оқушы қателік жасаса, сол баласын жаңа жақтап, мұғалімді кінәліп жатады кейбір ата-аналар. Осындай бір ата-аналарға бір айтар кеңестеріңіз. Себебі не болса да ұстаздың сөзі өте маңызды ғой, сол құрметпен қараған. Осы жерде ғалымдардың сөздерін келтіріп кеттім деп тұр. Өйткені бұл жерде білімді және білім берушіні құрметтеу өте маңызды. Қашан біз білім мен білім берушіні құрметтей бастаған кезде, ол балаға, жаңа білім алушыға қона бастайды. Бізде өкінішке орай бүгінгі ойлаймын мен біздің жастарымызда жаңа білім деңгейі төмен деп бара жатыр, өйтіп бара жатыр деген жаңа өзіңіз айтқандай ата-ананың ұстазды құрметтеуінде. Ал ата-анасы құрметтемеген ұстазды ол баласы қалай құрметтейді? Біз білеміз ғой, ата-анадан көргенін бала жасайды. Бұл біріншіден. Екіншіден біз нені білуіміз керек? Ұстазға деген құрмет қалай болады? Ол ұстаздың кім екендігін біз, яғни әр қайсымыз үйде болсын, арттырып отыруымыз керек оның деңгейін. Өйткені ұстаздар кімдер дегенде ғалымдар пайғамбарлардың мирасқорлары дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Яғни олар артынан дүние қалдырмайды, ақша қалдырмайды, көлік қалдырмайды, олар білімін қалдырады. Ал білім бізге білеміз екі дүниеде пайдасын беретін нәрсе. Біз осыны түсінген кезде не істейміз? Ұстаздың деңгейін арттыра бастаймыз өз ойымызда. Сонымен қатар, мысалы ғалымдардың өмір баянына қарайтын болсақ, имам Абу Ханифа деген кісі, мен ұстазымнан 7 көше жаңағыдай ара қашықтықта тұратын, бірақ мен ұстазымның үйіне тіпті аяғымды созып жатуға ұялатынмын дейді. Бұл не? Ұстазға деген құрмет. Сонымен қатар бұл жерде Алла Тағала Құранда айтады, пайғамбарға дауыстарыңды көтеріп сөйлемеңдер дейді. Енді біздің арамызда бүгін пайғамбар жоқ қой, бірақ жаңа айтып кеткендей ұстаздар пайғамбарлардың мирасқорлары деді ғалымдар. Яғни ғалымдарға да ұстаздарымызға да біздің дауысты көтермей сөйлеу әдебін сақтауымыз керек екен. Мектепте болсын, ол мешітте болсын, жалпы қандай да бір жағдайда біз осыны ұстанатын болсақ, және ұстазға қызмет деген нәрсені бізге көбірек қолға алу керек. Біздің есімізде, біз енді қазіргі жастарды білмеймін шыны керек, бірақ мектепке барып, жаңа мектепте субботник дейтін еді ол кезде, сенбілік болған кезде біз бәріміз мектептегі апай айтты деп баратынбыз қалмай. Иә, мысалы апай айтты деп, мен өзім есімде, мен балабақшада сабақ берген кезде жаңағыдай бір үйден бір нәрсе алып кел дейміз ғой жаңа балаларға, сонда жаңағы бала сабаққа бармаймын сіз маған жаңа апайымның айтқан бермедіңіз деп ата-анасына жылайды екен жаңа. Сонда жаңа ата-анасы звондайды бізге, мына балама бір күн рұқсат беріңізші, бармайын деп жатыр, сіздің айтқаныңыз істемеді деп ренжіп жатыр деген сияқты. Яғни не, бұл жерде осы ұстаздарға қызмет ету, ұстазға құрмет, ұстазға дауыс көтермей сөйлеу мысалы, иә, өйткені сол нәрсенің барлығы бізге білімнің қонуын алып келеді. Яғни ұстаздың алдында кішіпейілділік таныту. Өйткені біз ұстазымыздан ертең біліміміз асып кетуі мүмкін, атағымыз асып кетуі мүмкін, дәрежеміз, дипломымыз көп болуы мүмкін, бірақ түбінде бізге бәрібір әріпті үйреткен сол кісі емес пе?
Қанша біз өсіп кетсек те біз тәкаппарланбауымыз керек. Мен ол кісіден озып кеттім. Мейлі ол кісі жаңа ауылдың бір мектебінің ұстазы шығар, бірақ біз оған қайтып отыруымыз керек екен. Бұл жерде тек ұстазының өзін емес, ұстаздың отбасын да құрметтеу өте маңызды екен. Али Радала Ханху, мамам Салсулямның күйеу баласы не дейді? Маған бір әріп үйреткен адамның құлы болуға дайын едім дейді. Ал құлға не істейді? Не істесе де, жаңа қожайыны ұрса да, сатып жіберем десе де, өзі біледі. Яғни ұстазым мені ұрса да, ұрса да, не істеймін дейді, шыдаймын дейді. Өйткені ол өзінің тірлігін істеп жатқан жоқ, ұстаздар. Білім берсе, ұрса да, сол жерде сіздің жақсы болуыңыз үшін, сіздің ақыретіңізді уайымдап, сіздің жаңағыдай болашағыңызды уайымдап, ол ұрса да, күшін жұмсайды. Ол өзінің балаларын тіпті қалдырып қойды, кейде ұстаздарымызды көрсеге. Сондықтан бұл жерде ұстазға құрмет осындай болу керек деп ойлаймын. Қандай керемет, рахмет үлкен. Енді Рахима апай осы орайда расымен де қазақ халқы баласын еті сенікі, сүйегі менікі деп ұстазға қашанда болса да сеніп тапсырған еді ғой. Енді кейде осы біздің енді өзімізде ата-ана болғандықтан бір чаттарда көресің, ана ұстаз андай екен, мына ұстаз мындай екен деп сондай неге баға қоймайды уақытылы, неге сабағын дұрыс өткізбейді деп сынап жатады. Осы орайда ата-аналарға біз қандай тағы бір сондай бір уағыз айта аламыз? Айнұр ханым жаңағы айтып отырған уағыз осыған келеді деп отырмын, ойлаймын. Өйткені бұл жерде ата-ана мұғалімді, ұстазды, өзімнің әріптесім, менің балама жанашыры, оның өміріне бағыт беруші, оны тәрбиелеуші деп қабылдау керек. Міне сол кезде екеуінің мүмкін көз қарасында бір кейбір жерде келіспеушілік болса да, мақсаттары біреу ғой екеуінің де. Қай ұстаз өзінің шәкіртін алдыға шықпасын дейді. Ондай жоқ, онда мұғалімдікті қою керек, жалпы мұғалім болмау керек. Құтыңыз ба? Сондықтан қай ұстаздың болсын, бірінші алдына қойған мақсаты шәкіртті озық етіп тәрбиелеу. Алдыға шығару, тіпті мұғалімдік мамандықтың өзінде бәсекелестік шәкірті мен екеуінің арасында жоқ. Өйткені ылғи да шәкірт алдыға шыққан ұстазды біз жақсы деп жатамыз. Айтамыз ғой, мұғалімнен шәкірт озыпты деп жатамыз. Сондықтан да бұл жерде біздің ата-аналар осыны ұғыну керек. Мұғалім оның баласының бір тілеушісі. Мұғалім оған білім мен тәрбие беруші, адамзат көшіне қосушы, өрге шығарушы. Не дейсіз? Мамандық әперуші, оған бағыттаушы. Ертең тіпті ол мектепті бітіріп кеткеннен кейін де ол бір жерде қызмет етіп отырса, дұрыс отбасын құрса, мұғалімдер мектепте отырып қуанады ғой. Әлгі мұғалім өз баласына қарауға уақыты жоқ деп айтып жатады ғой мұғалімдерді. Қазір енді мен айтар едім, мұғалім екі бесікті де тербете алу керек. Өзінің бесігінде, отбасының, және де халықтың баласының бесігінде. Екеуіне бірдей махаббаты жету керек. Екеуіне бірдей жылу мейірімі жету керек, тілегі жету керек. Жаңа айтып жатырмыз ғой, мына іште жатқанда балаға жақсы сөз айту, жақсы тілек тілеу, дұға тілеу керек. Сол сияқты ұстаз да, ол да баланың ата-анасы. Ата-анасы. Ата-анасынан бір кем емес оның былайша айтқан кезде. Ал ұстаз да ата-ана үйде отырған, ол да мұғалім. Өйткені ол да бала тәрбиесімен шұғылданады. Сондықтан да көзқарас, мүдде жағынан кейбір келіспеушіліктерді жойып, бәрі де бала үшін, оның болашағы үшін жұмсалу керек. Әлгі өркөкіректік, мақтаншақтық, кейбір ата-аналардың қызметін алдыға тартуы. Ешбір балаға әкеге мирас қалдырмайды, әке балаға. Ол қызметі, егер баласы кішкене ақымақтау болса, дұрыс білім алмаса, қалған байлық оған не бола алмайды. Сондықтан да не қалдыра алады баласына? Баласына білім мен жақсы тәрбие, жақсы азамат болу, әдеп. Мінекей мына қоғамдағы қажетті бүгінгі қазақ баласына керек, ұлт баласына керек, бүкіл қасиетті ол үйінде және мұғалім мектепте екеуі екі жақтап қалыптастырады. Жаңа айтып отырсыз ғой, мұғалім беделі сонда. Ол әлеуметтік ортада баланы тәрбиелеуші. Жаңағы керемет білімді беріп жатыр ғой, роботтар беріп жатыр, мұғалімді ауыстыратын технологиялар бар. Бірақ олар мұғалім сияқты тәрбие бере алмайды. Өйткені мұғалім ол жалғыз ғана дана. Жалғыз ғана дана. Оны сонда сипатта берген. Бірінші Алла, екінші мына ұлтымыз сүйреп шығарып отыр. Осында үлкен мұғалімді үлкен биікке. Ұстаз мәртебесі туралы заң қабылданды бір жыл бұрын.
Қандай керек? Мұғалімді барлық артық тексерулерден құтқарды. Жаңағы мұғалімге көп міндеттер, өзімнің жұмыс міндеттен артық қосалқы жұмыстардың бәрін алып тастады. Оның бәрі заң жүзінде жазаланатын болады. Мысалы, мұғалім міндеті, оның әлеуметтік жағдайы, оның баласына, балалар бақшасына кезексіз үй алып беру, мұғалімдерге арналған баспана салу. Керек десеңіз, мінекей біздің президентіміздің жолдауында 1 қаңтардан бастап тағы да мұғалімнің айлығы өседі. Мұғалімдерді 4 категорияға, мұғалім модератордан бастап мұғалім шеберге шейін өсіру, оның бәрі жалақы. Класс жетекшіменен дәптер тексерудің бағасын 2 есе асып төлеу. Осының бәрі мұғалімнің әлеуметтік жағдайын көтеру ғой. Соны көтерсе, мұғалім кеудесін керіп жүретін. Мына өзінің мұғалім төмен әлгі мұғалімді кемсітушіліктің бәрінен де арылады. Сонымен емін еркін үлкен жаңағы рухани ұстазға ол айналады. Міне осыған үкіметіне пандемия кезінде деп айтамыз, дәрігер мен мұғалімнің қазір құны да бағасы тасып отыр. Енді ұстаздық мамандыққа баратын адамдардың бәрі ойлану керек. Керісінше, қандай қашатын ғой. 2 мамандық керек мына алдыға жылжыту үшін. Бұл мұғалім мен дәрігерлік мамандық. Бұның құны да артып отыр, арта береді де. Қазіргі мұғалімнің айлығы қазіргі уақытта ең жақсы төленетін біздің қоғамдағы айлықтардың қатарына жатты. Яғни мұғалімдік мамандыққа түсетін балалардың да енді балдары көбейіп, бәсекелестік артады деп ойлаймын. Қандай керемет, рахмет үлкен. Айнұр ұстаз, енді жалпы бізді енді ұстаздар да көріп жатыр тікелей эфирімізді. Иә, жалпы енді ұстаздың бойында қандай қасиеттер болу керек негізінде? Мәселен, енді айтылып жатыр ғой, расымен де ұстаздық ол Алла Тағаладан берілген бір нығмет. Иә, екінің бірі ұстаз бола алмайды, болғысы келсе де оған мүмкіндігі бола бермейді. Бірақ Алла Тағала тарапынан сонда мүмкіндік берілгеннен кейін ол ұстаздың өзінің деңгейін, былайша айтқанда рухани деңгейін қалай ұстау керек? Мысалы, кейде болады ғой, қарасаң, мына ұстаз дейсің. А кейде жай ғана мұғалім дейсің. Сол қалай, қандай болу керек ұстаз? Бұл жерде жаңа айтқандай діни көзқараспен айтатын болсақ, шариғатымызда біз Аллаға шүкір қашаннан бері мұсылманбыз ғой. Ұстаздықты мен пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи вассалам үйрену керек деп айтар едім. Ең бірінші, ұстаздық деген қызмет бұл пайғамбарлардың қызметі екендігін біз ұмытпауымыз керек. Ал пайғамбарлардың қызметі қандай еді? Елді тек бұл дүниелік бақытқа жеткізу емес, сонымен қатар ахиреттік, яғни екі дүниенің бақытына жеткізу еді. Енді осы жерде ұстаздың бойындағы ең бірінші маңызды нәрсе ол оның ниеті деп айтар едім. Себебі оның бойында өзінің шынайы ниеті, мен жаңағы шәкіртті осындай бақытқа жеткіземін, осындай бойында адамгершілік қасиеттерін дамытамын деген не болмаса, түсінік болмаса, яғни тек жаңағы айтқандай мұғалімдердің айлығы жақсарып жатыр екен, ұстаз бола салайын деп түсетін болса, ол бере алмайды ол жердегі нәрсесін. Жылылықты. Өйткені мақсат не? Жаңағы айлығын көбірек алу үшін дәптер тексерейін, немесе жаңағыдай нәрселерді ойлап кетуі мүмкін. Сондықтан бұл жерде ең бірінші өзімде енді ұстаз болып жүргендіктен айтарым ниет. Себебі мынандай практикада кездеседі. Өзіңде болады, кейде шаршаған кезде, енді пендеміз ғой, и деп зорға жаңа дәріске өзіміз сүйреп баратын кезде шәкірттеріміз де сол күн сабақ оқымай келеді ғой. Мен соны өзімнің практикамнан көргенде қатты таңғалдым. Ал өзімнің жаңа ниетім күшті болып бүгін берейін, үйретейінші деп барған кезде жаңа шәкірттер де қосылып сенімен бірге жаңа жарысып оқып келіп дәрісті осындайды көргенде өте маңызды нәрсе ұстаздың білім берудегі ниеті маңызды екендігіне көзім жетті. Екіншіден ұстаздың жауапкершілігі, яғни ол өзінің мамандығын жауапты мамандық екенін сезіну керек, аманат екенін сезіну керек. Өйткені біреу келіп саған баласының өмірін, баласының болашағын тапсырып тұр. Осы жерде сіз соның аманат екенін түсінетін болсаңыз, оған қиянат жасамайсыз. Оған қалай болса солай білім бере алмайсыз. Үшіншіден бұл жерде өзіңнің мамандығыңа деген құрмет, махаббат өте маңызды деп ойлаймын. Қашан ана болады ғой, жалпы әсіресе әйел адам, иә, біз эмоционалды болғандықтан не істейміз? Өзіміз жақсы көрген нәрсені керемет береміз ғой. Қашан біз мамандығымызды жақсы көрген кезде неше түрлі жаңа методикаларды қолдана аламыз ол жерде, иә. Содан кейінгі маңызды нәрсе бұл жаңа шәкірттердің арасын алаламау деген нәрсе өте маңызды. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дәріс берген кезде сахабалар айтады, әрбір сахаба
мені пайғамбар бәрінен артық жақсы көреді деп ойлап отырады екен да. Жаңа пайғамбар сол кезде бәріне бірдей қарағандығы соншалықты мені әділетті болған, иә. Өйткені бізде көбіне қалай, кімнің ата-анасының жағдайы жақсы, немесе бір сондай киімі жақсы деген сияқты кейде бұрып кетеміз. Бала саған ұнайды бұрын. Yeah. Мүмкін, иә. Сондай болады. Яғни сол кезде сіз бәрібір де әділеттілікті ол балалардың арасында сақтау керексіз. Иә, жүрегіңіз бұрып тұруы мүмкін, бірақ іс әрекетіңізде сізде көрінбеу керек. Өйткені бізде мектепте есімізде, жақсы оқитын балаларды ғана апай жақсы көреді. Жан, двойшник дейді, жаман оқитын балаларды бөліп кішкене не қылатын. Бірақ енді бүгінгі күндері ол қателіктер түзелген шығар деп ойлаймын, бірақ есімде қалған сол болып тұр. Сондықтан бұл жерде ұстаздың жауапкершілігі өте маңызды. Сонымен қатар ұстаздың өзі үлгі бола алуы маңызды. Мысалы, сіз шәкіртке ұрсуға болмайды, үлкенге қарсы сөйлеуге болмайды деп тұрып, өзіңіздің ұстаз жаңағыдай бойыңызда ол нәрсе болмаса, ол жүрекке жетпейді ол баланың. Сондықтан бұл жерде ұстаз өзінің мамандығының жаңағыдай сезінген кезде ол соны шәкіртке бере алады деп ойлаймын. Қандай керемет, бізге хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Сұрағым бар еді. Оның қалауы мен Құранда батыр үйренген мен соны қайталап қайтадан нетуге нетеді, жалқалана ма, көп дүние сатып айтады, соны қалай үйретуге болады? Мына жақта айтып жатыр. Рахмет үлкен, сөз қайтарады деп айтып жатыр баласы. Енді Құран жаттау мәселесі ғой деймін. Құран жаттау бұл жерде мына нәрсенде біріншіден алу керек деп ойлаймын маңызға. Яғни бізде ата-аналар балаларының қари болғанын қалайды, балаларының жаңа Құранды жаттағанын қалайды, бірақ өздері жаттамайды, өздері оқымайды. Енді жаңа айттық қой, біз ата-ана ол ұстаз ретінде қараған кезде бүкіл ата-анасында бар нәрсені көрінеді. Біріншіден мен бұл жерде баланың жас ерекшелігіне қарау керек деп айтар едім. Егер ол бала әлі жас болса, онда біз оны не істейміз? Махаббатын арттыратын Құранға деген жолдарды жасау керек. Біз білеміз ғой, мысалы мен физика пәнін жақсы көрсем, мен не істеймін? Оны сүйіп тұрып оқимын. Ал егер де оны маған оқуым керек, ертең оқуға түсу үшін керек дейтін болса, оны мен әйтеуір оқуым мүмкін, мүмкін оқымауым да мүмкін. Сондықтан бұл жерде ең бірінші баланың Құранға деген махаббатын арттыру керек. Екіншіден бұл жерде егер ұл бала болса, онда ол әкесімен қарым-қатынасы өте маңызды. Неге? Өйткені әкесі оған үлгі бола білу керек. Әкесі оны мешітке апаратын болса, әкесі, иә, анасының рөлі маңызды, бірақ ұл бала үшін әкесінің қасында жүру өте маңызды да. Жаңа мешітке барған кезде былай апарып тұрып, сол жердегі жаңа Құран оқып жүрген балаларды көрсету, қызықтыру үшін. Үшіншіден бұл жерде дұға. Құран деген ол Алланың мұғжизасы да. Оны кез келген адам жаттай алмайды. Тек Алла кімге нәсіп етсе. Міне кеше ғана біз естідік, 57-тегі апай Құран жаттап бастаған, 59 жасында қазір толық жаттап бітіп ас беріпті. Яғни ол Құран 2 жылда, яғни ол қарамайды баланың жасына, немесе тағысында. Сондықтан бұл жерде ол баланың махаббатын ашу өте маңызды деп айтар едім. Және ата-анасының дұғасы. Сондықтан ол кісілерге айтарым, махаббатын ашыңыздар. Сіздер қазір оны жалқауланасың, неге оқымайсың деп ұрсатын болсақ, одан сайын біз баланы қашырып жіберуіміз мүмкін. Сондықтан бұл жерде біріншіден өзіміз үлгі боламыз, екіншіден баланың махаббатын ашу арқылы жаттату керек. Айтпесем, одан керісінше біз жек көруіне жол беруіміз мүмкін екен. Қандай керемет, рахмет үлкен. Расымен де біз көп жағдайларда тез-тез бол деп мәжбүрлейміз балаларды. Сол кезде ол білімді ол жаңағыдай дұрыс ала алмауы мүмкін. Рахима апай, мына әлеуметтік желіден тағы бір сұрақ келіп түскен екен. Асыларына қонақтары, қош келдіңіздер деп жатыр. Менің аяғым ауыр еді, 7 айлық. Онлайн оқудың себебінен балалармен сабақ отырып сабырлы бола алмай кетемін. Ашуланып, соның себебінен қан қысымым көтеріліп кетеді. Ер баланы осы орайда қалай тәрбиелесем болады сабаққа? Сол жайлы айта кетсеңіз дейді. Енді өзі нәрестелі болғалы жаңағы дайындалып жатқан ана екен. Біріншіден іштегі баланың да саулығын ойлау керек қой. Өзі мына жалпы осы ұялы телефонның алдында, компьютердің алдында бір сағаттай ғана отыру керек деп айтамыз, иә. Қазір өкінішке орай енді мынандай мәжбүрлі жағдайда уақыт созып алып жатырмыз. Енді бұл жерде баланың жалпы баланы оқыту үшін бала біріншіден білімді жақсы көру керек, білімді сүйеу керек. Яғни оқуға үйрену керек. Біз бұрын оқу үшін үйрену деп атаушы едік қой білімді. Оқуды жақсы көру керек. Ұқтыңыз ба? Сондықтан қызығушылықты жойып алмауымыз керек. Таным сонан кейін келеді. Ең бірінші қызығушылық пайда болады. Сонан кейін таным есік ашылады. Сонан кейін таным көбейеді. Көрдіңіз ба? Енді бұл жерде
баланы енді қайткенде де бізде кейбір ата-аналар бар, оқу озаты болу керек ол бала. Бірде бір, төрт алмау керек жаңағы. Анадан қалып қойды, мынаның баласынан қалып қойды демеу керек. Салыстырамыз. Иә, кейбір балалар өздері асықпай дамиды. Кейбір бастауышта орташалау оққандар 5-ші класта ашылып жатады. Кейбір бастауышта жақсы оққандар керісінше жоғары класқа келгенде танымдары сәл баяулап жатады. Сондықтан бұның бәрінде ата-ана бастауышта бала негізінен білімді жақсы көре білу керек. Асығып келу керек мектепте. Кітаптың бетін ашқан кезде қызығушылықпен ашу керек. Сондықтан оның мына білім алуға деген құлшынысын түсіріп алмауды ата-ана бірінші орында қою керек. Ал енді қалғаны сонан кейін. Сонан кейін тым қатал болмай, бірлесіп оқиық шыққанекі. Саған қандай қиындықтар туып тұр? Ол тек қана компьютердің алдында оқу емес қой, үйде оқу деген кітапты оқу ғой ол. Кітап сіздің е қолыңызда. Кітап әлеміне қалай сүңгімейміз десеңіз, балаңызбен бірге мүмкіндік бар. Ол ана негізгі сабақтар онлайн өшкеннен кейін балаңызбен отыра қалып, сурет салу түрінде, мультфильм түрінде басын өзіңіз оқып беріп, ортасын балаға оқытып, сөйтіп бір қызықты ойын түрінде оқытсаңыз, баланы ойната отырып оқытсаңыз, балаңыз ешқандай да қиындық көрмей оқуды жақсы көреді. Ал кім оқуды жақсы көреді? Ол бірте-бірте танымның биігіне көтеріле береді. Ал кім есікті тарс жабады, күдер үзіп, бала кезден жек көріп кетуі мүмкін оқуды. Өйткені ауыртпалықтың қазіргі уақытта эгоизм деген бар пәндік. Әрбір мұғалім өз пәнін керемет қылғысы келіп, сабақ тапсырмаларды көп беріп, баланы үйретіп, 2-3 сағаттық жаңағы үй тапсырмасын беріп жатады. Олай болмайды. Қазіргі уақытта міне бізде қашықтан оқытуда ешқандай үй тапсырмасы берілмейді. Сондай? Берілмейді үй тапсырмасы. Өйткені сіз үйде оқып отырсыз ғой. Жоқ, ол оны жалғастыру ғана. Оққан материалыңызды. Оны қай уақытта жалғастырасыз? Оны біраз демалып ойнап кеп жалғастыра ма? Тамақ ішіп кеп жалғастыра ма? Ол баланың өз еркінде. Сондықтан үй тапсырмасы берілмейді. Бұл жерде анасының шыдамдылығы керек. Және де, ішкі ниеті балаға көмектесейінші деген ниет. Қызықтырайыншы, бірге оқиыншы, бірге ойнайыншы. Баламен бала болып ойнау да керек. Режим сақтату керек балаға. Тек қана компьютердің алдында 3-4 сағат байлап қою деген ол баланың денсаулығына да зиян, өзіне де зиян ғой. Сондықтан оқу мен демалысты, спортты бәрін де осы бірге араластырып, бұл уақыттан да шығамыз. Бұл енді ұзаққа созылмайтын шығар. Бұл уақытша қиындық қой. Бұл уақытша қиындықтан бәріміз шығу жолын бір-бірімізді ренжітпей, бір-бірімізбен балаға да қиын болмасын. Мұғалім 2 есе жұмыс істеп жатыр, онлайн түрінде оқытып жатыр, жүзбе дәстүрлі сабақпен оқытып жатыр. Ата-ана кетсе жұмысқа баласына тапсырма беріп, келгісін қайта тексеріп жатыр. Не оның жанында отыр? Бұл енді сондай бір, бұны ешкім сұрап алған жоқ, қашықтан оқытуды. Бұл өзі осылай басқа түскен бір сынақ болып тұр. Солай емес пе? Бәрі халықтың басына түскен сынақ. Сондықтан оған шыдап, шыдамдылықпенен, сабырмен жеңуіміз керек. Бірлесіп. Сабыр түбі сарал. Қандай керемет, рахмет үлкен. Айнұр ұстаз, жалпы енді осы орайда біздің былайша айтқанда ұстаздарымыз мобильді болып келе жатыр, яғни кейде бұрындары мысалы бір дәрісті, бір сабаққа сондай бір асықпай дайындалатын болса, қазір уақыт аз, барлығын тезірек бітіру керек, ұстаздарының өзінің де балалары бар ғой, оларды да оқыту керек дегендей. Сол кезде жалпы берген сабақтың сапасы деген нәрсе жойылмай ма, яғни азаймай ма? Енді бұл жерде жаңа айтып кеткен кезінде ең бастысы айтты ғой, баланың махаббатын ашу деп. Егер баланың махаббаты бар болатын болса, ол жеке уақытта да ол нәрсемен айналысады. Яғни одан білім азаймайды. Өйткені біз білеміз, кейде мектепке барып жүріп те аз білім алып жатқандарды білеміз. Сондықтан бұл жерде өте маңызды нәрсе махаббатты жаңағыдай ашалу, баланы шаршатып қоймау, баланың одан сайын жауып тастамау. Сондықтан бұл жерде біздің, және де мен ата-аналарға айтатын едім, дәл қазір сіздердің балаларыңызбен қарым-қатынасты реттейтін ең күшті кезең. Бұл жерде тек сіз жаңағыдай сабақ өткен кезде ғана ата-ана болып қалған уақытта баланы тастап қоятын болсаңыз, онда түсінікті да сіздің жағдайыңыз. Онда ал біз соны қалған кезде де біз қарым-қатынасты реттейтін болсақ, онымен бірге қиналғанымызды жаңағыдай түсіндіретін болсақ,
онда білімді ол ары қарай да өзі жеке іздене береді деп ойлаймын. Сондықтан одан азайет деп ойламаймын. Егер де ол ата-ана немесе бала өзі түсінген болса. Кезгеге мына уақытқа байланысты да жаңа мобильді деп жатырсыз ғой. Уақыттың өзі шектеулі ғой. Сабақ дегеннің өзі 40 минутқа негізделеді. Онлайн сағат 20 минутта. Бұл жерде ұстаздың үлкен шығармашылық ізденісі керек. 20 минутта мен қалай бере аламын? Қалай тарта аламын? Мына келген балалардың бәрін қалай олармен кері байланыс жасап, осы тапсырманы оқығанын қалай тексере аламын деген оңтайлы тәсілдерді ол ойланады, ізденеді. Қосымша дерек көздері, білім лент деген бар, сонан кейін дарын кезет деген бар. Осылардың дайын материалдары бар қазір. Міне, иә, осыны қарай ғой. Мынаған қосымша ізден, мынаны біліміңе толық мәлімет алушы мынаны қара деген сілтемелерді жіберіп отырса, бала ана көрсетілімдер визуалды аудиоды тыңдай отырып, иә, қосымша фонд қой енді, білім фонды. Соны пайдалана отырып ары қарай толықтырады білім. Қандай керемет, рахмет үлкен. Рахима апа, енді мынадай сұрақтар көп түсіп жатыр бізге. Жалпы көп балалы ата-аналарға осылай иә, жаңағыдай планшет, телефон алып беруге беріп жатыр дейді. Алайда кейбір мектептер тарапынан бұл берілген планшет телефондарды мектепке қайтарылады дейді. Бұл қаншалықты дұрыс деп жатыр. Енді менің ойымша келісетін шығарсыздар, қашықтан оту мәңгілік емес. Жақсы бір күндер туатыны ол алдан шындық. Солай емес пе? Сондықтан бұны уақытша пайдалануға алу деген дұрыс деп ойлаймын өзім. Бірақ енді бүлініп сынып қалған жағдайды іштен емес, ол техника қой, жөнделеді. Оны жөндеуге болады. Мектептерде инженерлер бар қазір. Мектептерде осы IT оқыту бойынша оқысы меңгерушілер бөлік адамдар бар осымен шұғылданатын. Сондықтан да аз қамтылған отбасылардың балаларының бәрінің толық көп балалы отбасылардың балаларына бізде де ноутбуктар беріліп жатыр. Планшеттер енді ол мектептің бөлінген ақшадан сатып алып беріліп жатыр. Олардың бәрін пайдалана береді планшеттер деген. Ал енді сонымен қатар сим-карталар жаңағы әртүрлі сатылып беріліп жатыр балаларға 4G жаңағы алыстан ұстай алатын жылдамдығы тез. Билайыннан қосылғалы жатыр. Осындай жағдайлар енді бала қайткенде де Абай атамыз айтқанша бірдейлік дәрежеге түсу керек. Абай атамыздың ең жақсы сөзі бар ғой, бірдейлік дағуасына келу. Бүкіл балаларды бірдей, оның аз қамтылған екен деп, жалғыз басты аналардың балалары бар, көп балалы аналар, отбасының балалары бар. Бірдей біреуі шет қалмау керек. Бірдей біреуі ондай бір техниканы жеткен зардап шекпеу керек. Бірақ ешбір техника кітап берген білімді бере алмайды ғой. Біз осыны ойлайықшы, құрметті ата-аналар. Біздің білім қайда жатыр? Артық білім кітапта ерінбей оқып көруге деген Абай атамыздың сөзі бар ғой. Кітап деген ол адамның ең үлкен байлығы. Ол сіздің қолыңызда тұр. Жастанып оқиыма, түрегіп тұрып оқиыма, қалай оқиды? Ол 24 сағат сол кітаппен бірге ма? Ол баламен бірдей болатын құрал. Ал бұның бәрі шектеулі ғой, техникалық құралдардағы бүкіл аудио-видеоның бәрі. Ол бір адамның, бір творчестволық бір адамның ғана көзқарасы. Оны сізге жасап берді. Иә, көрнекі түрде. Ал кітапты оқыса бала, оның қиялы өзінше дамиды. Ол жаңағы аңыз әңгімелерді, ертегілерді айтайық. Ол өз вариантын да дамытады. Баланың қиялын дамыту деген бұл басты қабілеттіліктердің бірі. Қиялмен бірге сөз байлығы дамиды. Ұқтыңыз ба? Сондықтан да біз басты байлығымыз кітап екенін ұмытпауымыз керек. Кітап оқуға отбасын үйретуіміз керек. Бұрынғы отбасындағы әлгі кітап оқитын отбасылар деген болушы еді. Бар еді ғой. Папасы оқып беріп бір әдемі кітапты, анасы жалғастырып, одан баласы жалғастырып, екінші күні өзіміздің әке-шешемізге біз Абай жолы, не болмаса Совет Мұқамның Аққан жұлдыз келгенде осыны оқып әжеміздің құлағына тезірек жеткізсек деп оқушы едік қой, қатты дауыстап, иә. Сол сияқты мына отбасылық әдеби кітаптар оқу деген бір дәстүрді жалғастыру керек. Жалғастыру, қолға алу керек. Алу керек қолға. Сонда оқымысты ұлт деген сол ол. Оқымысты ұлт мынаумен, мына жарқыл дүниемен қолға алған шектеулі дүниемен ғана жаңағы компьютердің, ноутбуктың, интернет оның бәрі шектеулі. Ол бір адамдардың ғана қиялынан шыққан. Оның көзқарасы, оның творчестволық, оның мүддесі, оның суреткерлік қабілет қаншалықты дәрежеде? Сіз жеке тұлғасың ғой, айналайын. Сен жеке тұлғаны дамытып отырсың ғой. Кішкентай баланы жеке тұлға деп қарау керек.
оның еркін қиялын, сөз байлығын, ой өрісін дамытуға кітап қана әсер етеді. Кітап қана басты құрал. Айнұр ұстаз, жалпы осы тақырып аясында біздің жалпы ұстаздарымызға деген қарым-қатынас қалай болу керек? Негізінде солай бір қорытындылай айтып, оған қоса жаңағы көрермендерімізге бір тілектеріңіз болса. Ең айтатыным, білімге құрмет көрсету керек, және білім берушіге құрмет көрсету керек. Оның жасына, ұлтына, қандай пән беретініне қарамауымыз керек, себебі әрбір білім ол бізге міндетті түрде пайдасын береді. Сондықтан оқушыларға да айтатыным, ата-аналарына да айтатыным, білім мен білім берушіні құрметтейік. Ал білімді құрметтеу үшін жаңа апайымыз айтқандай, кітаптарымызды да істеуіміз керек, жоғары қойып, қолға алып, оны да құрметтей білуіміз керек. Яғни қалай болса үйде шашылып жатпау керек. Және де айтарым, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның дұғасын балалар да ата-аналар да үйреніп алса, «Я Раббым, маған пайдалы ілім нәсіп ет, және сол ілімді амалға асыруымды нәсіп ет» деп, әрбір ісін бисмилламен бастап, білімін осылай Алладан сұрап бастайтын болса, иншалла ол кісілерге білім қонады деп үміттенемін. Қандай керемет, рахмет үлкен. Рахим апай, сіз де бір өзіңіздің тілектеріңізді жалпы қорытындылай келе өз ойыңызды айтсаңыз. Енді біз қазір осындай халық басына түскен бір уақытта тұрмыз. Бұл күндер де өтеді. Халқымыз өзіміздің тіршілігі, қалыпты тіршілігіне оралады деп ойлаймын. Ол күндер де жақын шығар. Абай атамыз айтпақшы, қарғалын қаттыға қыстың астынан жадыраған жаз келмеуші ме дейді. Сол кезге оралайық. Күнделікті бейқам тіршілігімізге баяғы. Балаларымыз мектепке қайтсын. Ұстаздар сағынды балаларды, балалар ұстаздарын сағынды, мектепті сағынды. Қызық-қызық қазір WhatsApp жүйесінде апай сізді сағындым деп жылап жатқан балалар бар. Періште ғой олар. Жүректеріндегі махаббаттарын білдіріп жатыр. Біз де сағындық балаларды. Балаларсыз мектеп тұл екен. Мектеп бос қазір, мектеп ауласы бос. Сондықтан да мектеп баламен көрікті екен, баламен сәнді екен. Сондықтан құрметті ұстаздар, құрметті ата-аналар, осы бір аздаған қиыншылықтан бәріміз бір-бірімізге қабақ шытпай ренжімей өте шығайық. Балаларымыз мектепке оралсын, ата-аналарымыз аман болсын, ұстаздарымыздың жайы жақсы болсын. Олар өте бір әлеуметтік жағынан да, рухани жағынан да қамтылған ұлы тұлғалар болсын. Қандай керемет, рахмет үлкен. Расымен де, құрметті телекөрермендер, әрбір әкенің арманы оның ұлы, оның баласы одан озып кетуі. Және әрбір ұстаздың арманы, оның шәкірті одан озып кетуі. Сондықтан да біз ұстаздарымызды құрметтейік, үнемі сондай бір бағалап өтейік. Сіздермен қоштаспаймыз, келесі кездескенше, ассаламу алейкум.